Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Музей ісінің өсіп өркендеуіне зор үлес қосып отырған музей қызметкерлері жайлы таныстырмақпыз. Шубаев Ерболат Берікұлы 1977 жылы Жаңарқа ауданы Түгіскен ауылында дүниеге келген. 1998 жылы Байқоңыров атындағы Жезқазған университетінің тарих пәнінің мұғалімі дипломын алады. 2008 жылдан бастап музей саласында қызмет атқарып келеді. Жалпы 15 жыл еңбек өтілінің соңғы 2 жылында музей басшысы лауазымында. Осынша жылдар ішіндегі жеткен жетістіктері бір төбе. Көптеген аудандық, облыстық, алғыс хат, грамота, дипломдармен марапатталған. Қол астындағы қызметкерлердің жүктелген тапсырмаларды орындауын қамтамасыз ете отырып, музей ісінің өрлеуін қадағалап отырады. Бүгінде білікті басшы музей ісінің артуына көп үлесін қосып, талмай еңбек етіп келе жатыр. Әріптестер алдында абыройы биік, мейірімді. Қызметкерлермен бірге өтетін түрлі аудандық, облыстық, мәдени, әдеби, тарихи іс-шараларға қатысып, семинар, конференцияларда төбе көрсетіп жүрген жан. Бүгінде отбасында үлгілі әке, сүйікті жар, ағайын туыс арасында беделді, абыройлы ер азамат. Иманова Рабиға Өмірзақовна 1962 жылы Жаңарқа ауданы Манадыр станциясында дүниеге келген. Қарағанды есептік-кредиттік техникумын 1980 жылы аяқтаған. 40 жыл еңбек өтілінің 15 жылында музей саласында бас есепші болып еңбек етіп келеді. Еңбек жолында көптеген облыстық, аудандық алғыс хат, грамота, дипломдарға ие болып, медальмен марапатталған. Өз ісіне тиянақты, жұмысын ықтиятты орындайды. Музейдің қоғамдық жұмыстарына белсенді түрде атсалысады. Мекеменің бухгалтерлік есебін және қаржы шаруашылық қызметін ұйымдастырып, материалдық, еңбек және қаржы ресурстарының үнемді пайдалануын жүзеге асырады. Өзінің лауазымдық функционалдық қызметімен бірге музейдің мәдени және шығармашылық іс-шараларына белсенді қатысады. Қазіргі таңда аяулы жар, ардақты ана, көптеген немерелерінің сүйікті апасы. Жангелдина Күлғадиша Уайысқызы 1966 жылы Жаңарқа ауданы Қызылжар станциясында дүниеге келген. 1987 жылы Қарағанды қаласындағы Қарағанды педагогикалық институтының мектепке дейінгі педагогика-психология факультетін бітіріп, диплом алады. Музей саласында 30 жыл еңбек етіп келе жатқан жоғарғы санат маман иесі. Қазіргі таңда музейдің қор сақтаушысы. Көптеген аудандық, облыстық алғыс хат, грамота, дипломмен марапатталған. 2020 жылы 2-ші жоғары білім заң факультеті бойынша диплом алған. Өзіне жүктелген қызметтік міндеттері музейге түскен экспонаттарды актілеп, тіркеп, жәдігерлердің жағдайын мұқият қарап, залалсыздандыру жұмыстарын жасап, бүлінген заттарды өңдеп отырады. Музей қорын көбейту мақсатында ауыл елді мекендерді аралап, экспонат жинақтау жұмыстарымен айналысады. Сонымен қатар, музейде өтетін барлық іс-шараға, қалаларға, конференция, семинарларға қатысып тұрады. Бүгінгі таңда отбасының ұйытқысы болып отырған аяулы жар, асыл ана, немере жиендерінің сүйікті әжесі. Утеуова Зәуреш Жағыпарқызы 1988 жылы Жаңарқа ауданы Айнабұлақ ауылында дүниеге келген. 2009 жылы Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті материал тану және жаңа материалдар технологиясы бакалаврын тамамдаған. 2010 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін 13 жыл бойы музей саласының өркендеуіне зор үлесін қосып келеді. Жұмысын адал атқарып, музей келушілеріне, музей залдарына экскурсия жасап, келушілердің алғысына бөленіп жүрген экскурсия жүргізушісі. Аудандық, облыстық, алғыс хат, грамота, дипломдармен марапатталған. Еңбек еткен 13 жылда талай жетістіктерге жетіп, бірнеше рет біліктілікті арттыру, алмасу курстарынан өткен. Мектепшілік, аудандық, облыстық деңгейлердегі әртүрлі шараларға қатысып, музейдің абыройын көтеріп жүрген ізденімпаз.
жылжымалы көрмелерді ұйымдастырып, ұжым арасындағы іс қағаздарға ие болып отырған әріптестер арасында беделді жан. Өз мамандығының нақты тәжірибе иесі. Қазіргі таңда анасының қамқоршысы болып отырған ару. Рымбекова Ақерке 1995 жылы Жаңарқа ауданында дүниеге келген. 2016 жылы Қарағанды мемлекеттік университетінің қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша бакалаврын бітірген. 2021 жылдан бастап музейдің әдіскер қызметінде жұмыс жасап келе жатқан жас маман. Аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталған. Аз уақыт болса да, бұл саланың анық-қанығына жетіп үлгерген ол, 2 жыл ішінде көптеген ауылдық, аудандық, облыстық шараларға қатысып, музей саласын сыртқа таныстырып жүрген маман. Музейдегі ойындарды, іс-шаралар, түрлі тарихи, әдеби маңызы бар кештерді ұйымдастырып, оларды ақпарат бетіне, әртүрлі әлеуметтік желілерге өңдеп шығарып жүрген қызметкер. Қызмет ету кезеңінде өзін сауатты, тыңғылықты орындаушы ретінде көрсетіп келеді. Мінезі ашық, ұжыммен тез тіл табысқыш, музей келушілерін әрдайым жылы шыраймен қарсы алатын кішіпейіл жан. Бүгінде анасына тіреу, қызына үлгі болып отырған отбасының қамқоршысы.